Өзге де тақырыптарға ойсақ, Самұрық-Қазына ұлттық әлеуқат қоры акционерлік қоғамы сатып алу тәртібін өзгертіп жатыр. Бұл шара былтыр 26 желтоқсанда қор туралы заңға өзгерістер енгізілгеннен кейін қолға алынды. Жаңашылдыққа сәйкес енді ұлттық қордың еншілес компаниялары 3 деңгейлі құжат негізінде жұмыс істейді. Оның ішіне тәртіп, сатып алудың бірыңғай стандарты мен портфельді компаниялардың сатып алу ісін басқару тәртібі кіреді. Толығырақ әріптесім әңгімелейді. Бұрын сатып алу бойынша Самұрық-Қазына ұлттық әлеуқат қоры акционерлік қоғамында бір ортақ қағида болған. Яғни еншілес компаниялар соның аясында өзіне қажетті жеткізуші мекемені таңдайтын. Енді ол міндетті тәртіпке ауыстырылып, еншілес компаниялардың ортақ стандартқа сай келетін өз қағидалары болмақ. Жаңа нұсқа ашықтықты көздейді. Қағидада тек қана біз жаңағы тендер кезінде, жаңағы процедуралық тендер кезінде тек қана жеткізушіні таңдап алу ғана болған. Қазір біз ең басты өзгерішлігі бұл стандартта жалпы жазамыз. Таңдап алудан бастап, жоспарлаудан бастап, жалпы барлық келісімшарт жасауы, келісімшарттың орындалуы, жаңағы өзінің жалпы қоймаларында қанша запас заттар бар, оларды тексеріп қараймыз. Бұрын сатып алуға қатысатын компаниялар алуан түрлі құжаттарын тасыса, келесі жылдан бастап тек егов порталдан жалғыз анықтаманы алып шектелуге болады. Оған қоса алдын ала біліктілікті іріктеуден өту жағда жеңілдей түспек. Бал беру және сындылық деңгей жойылады, сауалнама сұрақтары қысқартылады. Сондай-ақ іріктеу процедурасын өткен компаниялар ұсынылған құжаттардың тізімі айтарлықтай қысқартылады. Жаңа стандарт бойынша іріктеу процедурасы өткен компаниялар үшін ақы төлемінен босатылады. Қаржы министрлігімен келісілген сатып алу тәртібі келер жылдың 1 қаңтарынан бастап қолданысқа енгізіледі деп жоспарланған. Риат Шони, Мейрамбек Ақмаханов, қорытынды жаңалықтар.